Бүгінгі бейнеміз біздің жобаның америкалық ғылыммен және заманауи жаңалықтармен байланыс туралы болады. Америкалық зерттеулердің арқасында біздің ойымызша бүгінгі біздің қолымызда денсаулыққа қатысты шешілмей келген мәселелердің 90% шешімі бар деп айта аламыз. Менің атым Нұржан Тойшы, мен қазақстандық академик Мұрат Тұрлыбековтың нано-йод ғылыми өндірістік жобасының серіктесімін және йод компаниясының өкілімін. Сонымен қатар мен осы жоба бойынша нано-йод өнімі туралы кеңесшімін. Сонымен қатар академик Мұрат Тұрлыбековтың жеке ассистентімін. Айта кетсек, нано-йод өндірісі Алматыда орналасқан, Тұрлыбековтың меншігінде. Менің жұмысымның көп бөлігі осы ақш-та, Калифорнияда, Лос-Анджелесте өтеді. Дәл осы Калифорнияда ұлы ғалым медицина профессоры Гай Абрахам өмір сүріп еңбек еткен. Ол Америкадағы йод ғылыми жобасының бастамашысы еді, және біздің бүкіл жұмысымыз соның еңбектеріне сүйенеді. Өкінішке орай профессор Гай Абрахам 2013 жылы қайтыс болған, ал оның ғылыми мұрасы мен тіпті суреттері де қазіргі ақпараттық кеңістікке ескерусіз қалып отыр. Бірақ біз сол кісінің ғылыми мұрагерлері деп айта аламын өзімізді. Құда қаласа, осы біздің дәріміз туралы сұрақтарыңыз болса, бізге жазыңыздар. Меніңше Лос-Анджелестен сіздермен біздің нано-йод жобасы бойынша кеңес беріп жұмыс істеймін. Көпшілік алғашында сенбеген болатын, сондықтан мен өзімді осы қаланың көріністеріне түсіруге мәжбүр болдым. Біздің ғылыми және тәжірибелік зерттеулеріміз тікелей америкалық медицина ғылыммен байланысты. Бізбен бірге болыңыздар және сау болыңыздар, себебі нағыз байлық денсаулық. Осы дәрігерлер 90% шеше алмай жүрген мәселелердің көзін тапқан кісі сол Гай Абрахам. Біз соның білімімен дәрімізді жасап, қазір сіздерге көмектесе аламыз.